Бәріне сәлем, бүгін сіздермен ешқандай қоспасыз компоттан үй жағдайында жасалған мармелад дайындаймыз. Ол үшін бізге ең алдымен компот қажет. Бұл жерде менде 300 грамм компот, шиеден жасалған, бал, тәтті дәм беру үшін және желатин. Желатин менде халал, сыр етінен және әрине осындай кескелген молд формалар қажет. Бірінші компотымызды ыдысқа құйып, жылытып аламыз. Жылыған соң желатинді салып, желатин толықтай ерігенше араластырамыз. Бұл жерде қатты ысып кетпеуі қажет суымыз, және де дәміне қарай балды қосамыз. Мен 2 шай қасық қостым, орташа тәтті болып шығады. Егер де тәттіні ұнататын болсаңыз, 3-4 шай қасық салсаңыз болады. Бізде тәтті және желатин барлығы жақсы араласты, енді формаларымызға құйып шығамыз. Және де бөлме температурасында суытамыз, суып болған соң тоңазытқышқа 2 сағатқа қоямыз, холодильникке. Холодильникте мармеладтар 2 сағат тұрып шықты, енді формадан шығарамыз. Бұл жерде мен ешқандай қоспа қосқан жоқпын. Дәл осы рецептпен жемісті блендерден өткізіп, ұсақтап жасасаңыздар да болады. Енді қантқа аунатамыз, немесе өзі де дәмді шығады. Міндетті түрде жасап, балаларыңызды қуантыңыздар. Баршаңызға ас болсын!